қант диабетінде нақты ол жастың айырмашылығы жоқ. Барлық жастағылар ауырады, өйткені қант диабетінің бірінші және екінші түрі болады. Соған байланысты көбінесе бірінші түрімен балалар ауырады, сондықтан балалар арасында жиі кездеседі. Және екінші түрі егде жастағы және орта жастағы адамдарда барлық ол жаста кездесе береді. Ол жылдан жылға 10 есеге көбейіп отыр дейді қант диабетіне шалдығушылардың қатары. Мұның басты себебі неде? Енді диабеттің басты себебі ең бірінші бұл көбінесе мынау салауатты өмір салтынан ауытқулар деп айтуға болады. Мысалға қазіргі жағдайда көп, мысалға артық салмақ, қан қысымы, созылмалы әртүрлі панкреатит, холецистит және тағы да тұқым қуалаушылық факторлар, аз қимылдау және мынау әсіресе бірінші түрінің несі жүйке күйзелісі, нервный стресс дейді ғой, солар әкеп соқтырады көбінесе.